Елбасы жаңа жолдауында рухани жаңғыру бағдарламасының қоғамда кен қолдау тауып азаматтардың ауыл елге сүйіспеншілігі игі істермен өрілгенін атап көрсетті. Президент бұл жұмыстарды бір сәтте бәсеңдетпей бағдарламаның мазмұнын байытып жетілдіруді тапсырды. Туған жерді түлетуді мақсат тұтқан тағылымды шара өткен аптада Бөкей Ордасы ауданында ұйымдастырылды. Тұңғыштар мекеніндегі торқалы тойды тамашалап келген тілшіміз толығырақ тарқатады. Елбасы жаңа жолдауында рухани жаңғыру бағдарламасының қоғамда кен қолдау тауып азаматтардың ауыл елге сүйіспеншілігі игі істермен өрілгенін атап көрсетті. Президент бұл жұмыстарды бір сәтте бәсеңдетпей бағдарламаның мазмұнын байытып жетілдіруді тапсырды. Туған жерді түлетуді мақсат тұтқан тағылымды шара өткен аптада Бөкей Ордасы ауданында ұйымдастырылды. Тұңғыштар мекеніндегі торқалы тойды тамашалап келген тілшіміз толығырақ тарқатады. Бүкей Ордасы ауданының 90 жылдығына арналған мерекелік шара Батыр Мәншүктің ескерткішіне тағзым етуден басталды. Ауданның тарихи сәтіне арнайы қатысқан қонақтар аудандық мәдениет үйінде Бүкей Ордасы тарихи музей кешенінің көрмесімен танысты. 20-шы ғасырдың бас кезінде Бүкей Ордасы көптеген өзгерістерге куә болды. Талай дүрбелеңді басынан өткізген ауданның тарихы тым тереңде. 1928 жылы жаңа аудан болып тағайындалды. Содан бастап сонда 90 жылдығы аудан болып құрылғандығы сол. Орда ауданы бірінші хатшысы болып Осман Ахмет деген мына жымбиттің азаматы сол бірінші хатшысы болып келді. Содан кейін басқа организацияның жұмыстары басталды. Негізі Орда деген енді қазақтың киелі бір жерлердің біреуі. Күйшілер саябағындағы салтанатты шарада ауданға еңбек етіп жүрген бір топ бөкейліктер марапатталды. Аудан әкімі жерлестерді құттықтап, ауыл елдің дамуына үлес қосар елбасы жолдауының маңызына да тоқталды. Көптеген бағдарламалар бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Биыл өзінде 12 ауылға газ өткізіп жатырмыз. Жалпы осы 12 ауылға газ өткізгеннен кейін жалпы барлық ауылдар газбен қамтылады деген жоспарымыз бар. Күні кеше елбасымыздың жолдауында да әрбір салаға үлкен көңіл назар аударылғанын естідік, көрдік, тыңдадық. Соның ішінде ауыл алтын бесік деген бағыты бойынша да көптеген жоспарлары бар. Шараға арнайы қатысқан облыстық мәслихат хатшысы Мәлік Құлшар, Ресейдің көршілес облысынан келген және өзге де қонақтар атаулы күнмен бөкейліктерді құттықтады. Ауданда 16 мыңға жуық халық бар, 11 өзге ұлт өкілдері мекен етеді. Достық пен келісімді ту еткен бөкейліктер мерекені сән салтанатпен қарсы алды. Қазір аудан танымастай өзгерді. Қатқыл табан жолдар төсіліп, табиғи газ келіп, ауыз су тартылып, мен оның бәрі жетістік. Құрылыстар салыматыр. Қазір бұрынғыда емес, екі тәжді үйлерде бар қазір ауылдың үшінде. Жаңадан көшелер бар салынып атқан. Бір екі ай келмей қалған кісілер болса, шеттегі жүрген. Қазір танымай қалады. Су келіп жатыр, газ бар. Енді сол облыс орталығына қатысатын жол мәселесі дүрсе деген бар, ота қолға алынып жатыр. Шарада ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі де ұйымдастырылды. Ауданда тіркелген 881 шағын кәсіпкерлік субъектілерінің 295-і жеке кәсіпкер болса, 451-і шаруа қожалықтары. Етті бағыттағы мал өсірумен айналысатын шаруалар жәрмеңкеге асыл тұқымды мал басының бірнеше түрін әкелген. 21 шаруа қожалығы асыл тұқымды мал шаруашылығын өсірумен айналысады. Бір шаруашылық асыл тұқымды қазақ бактериан түйесін өсірумен, екі шаруашылығы жылқы малымен породы шабы, кушумский породы, 18 шаруа қожалық асыл тұқымды ірі қара малын өсірумен айналысады. Соның екеуі Абердин Ангус породысы. 90 жылдыққа арналған шара дала қызықтарымен жалғасты. 24 шақырым 6 айналымдық аламан бәйгеге 14 шабандоз қатысты. 100-ден жүйрік келген Бесен ауылының шабандозы Азат Мұратов, Атбегі Жаслан Еділбаев 300 мың теңге сыйлыққа ие болды. Одан әрі боз кілемде балуандар белдесті. Салмағы 80 келі қойды көтеруде аудандағы білекті жігіттерде дес бермеді. Бүкей Ордасы ауданының 90 жылдық шарасынан толығырақ Атамекен аясында бағдарламасынан алдағы аптада көре аласыздар. Гүлжан Абайқызы, Тарас Қажымов, Нұртай Батырғали, Ақжайық.